Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Эфирде қорытынды жаңалықтар. Алдымен аңдатпаға зер салыңыз. Жәнібек ауданында мемлекеттік бағдарлама аясында тұрғын үй құрылысы қызу жүріп жатыр. Кеше 40 отбасы баспаналы болды. Оралдағы Омега көпірінің жөндеуге жабылуына байланысты жолаушылар көлігінің 13 бағыты өзгертілетін болды. Бұл туралы Ақжайық ақпараттық бағдарламасының қорытынды жаңалықтарынан толығырақ біле аласыздар. Бүгін рухани келісім күні. Дәстүрге сай дін өкілдері, теологтар дөңгелек үстелде бас қосты. Оралда инновация және экономика саласы бойынша студенттер арасында республикалық олимпиада өтті. Байқау Жайық өңірінде алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Елбасы еліміздің барлық еңбеккерлерін егін орағының табысты аяқталуымен құттықтады. Себебі биыл 22 миллион тоннадан астам дәнді және дәнді бұршақты дақыл жиналған. Бұл ішкі сұранысты толық қамтамасыз етіп қана қоймай, шетел нарықтарына үлкен көлемде астық өнімін экспорттауға мүмкіндік береді. Нұрсұлтан Назарбаевтың тілегін Астана Агрофорум 2018 республикалық кеңес қатысушыларына премьер-министр Бақытжан Сағынтаев жеткізді. Енді аграрлық сектор үш негізде дамытылады. Біріншісі жүйелендіру шарасы қабылданбақ, кейін өңір ерекшелігіне қарай салалық жобалар жасақталып және ұзақ мерзімді инвестициялық бағдарламалар әзірленеді. Осы уақытта жұмыс істеуге 20 күн бұрынғы елбасы жолдауы тікелей ықпал етті. Яғни жолдауда алдағы 5 жылда еңбек өнімділігі мен қайта өңделген өнім экспортын арттыру және озық агротехнологияларды тарату жөнінде мәселе қойылған еді. Бүгінде ауыл шаруашылық саласына қойылған инвестиция 14% артқан. Ал 2023 жылға дейін сүт өндірісін 1 миллион тоннаға жеткізіп, құс етін өндіруді 5 есе ұлғайту көзделіп отыр. Ал жыл соңына дейін 15 мың тонна ет экспортталады. Сенат 2018-2020 жылдарға арналған бюджетке өзгерістерді мақұлдады. Оған сәйкес әкімшілік мәртебелері өзгерген Шымкент қаласы мен Түркістан облысының дамуына қосымша 29 миллиард 700 миллион теңге бөлінеді. Бұл қаржы аймақтың жылу энергетикалық және көлік секторын жаңартып, әлеуметтік маңызды нысандарды салуға жұмсалмақ. Ал президенттің 5-ші қазандағы жолдауын орындау үшін қазынадан қосымша 39 миллиард 400 миллион теңге қарастырылып отыр. Бұл қаржының 15 миллиарды қолжетімді баспанаға арналған. Ал әскери салада қызмет ететін азаматтардың тұрғын үй мәселесін шешу үшін жаңа тетіктер енгізілмек. Ол үшін келер жылға бюджеттен қосымша 9 миллиард 200 миллион теңге бөлінеді. Сенат отырысында депутаттар үкіметтен бюджетті игеруде жыл сайын туындайтын проблемалар жайында сұрады. Мәселен, биылғы 9 айдың қорытындысы бойынша 47 миллиард теңге орындалмай қалған. Егерде заңды өзгерту керек болмаса, әлде актыларды басқаша жасау керек болса, неге оны жасалынбайды, неге жасамайсындар? Менің сұрағым, неге жоспарлау барысын прагматикалық көзқараспен қарамайсындар және жоспарламайсындар? Бюджеттің шығыс жағына қарағанда, жыл сайын процентке қарағанда біз төменге келіп отырмыз. Енді 47 миллиард енді аз сома емес. Бірақ оның ішінде өткен жылдарға қарағанда, оның 9 айының ішінде осы жылы үкімет көп жұмысты өткіздік біз. Қазақ-француз ынтымақтастығы цифрлық бағытта да нығая түседі. Астана Хаб халықаралық технопаркінде қос елдің өкілдері бірлесе өткізген форум соған үлесін қоспақ. Бұл жиынға қатысқан француз кәсіпорындары мен сарапшылары Қазақстанға IT саладағы жаңашылдықтарын ұсынды. Франция цифрлық технологияларды енгізу бойынша Еуропа елдерінің ішінде көш бастап тұр. Биылғы индустрия мен технологиялардағы цифрлық бағдарламалардың өнімі 56 миллиард евро құрайды деп күтілуде. Сондай-ақ Франция киберкеңістіктегі қауіпсіздік пен тұрақтылықты сақтау мәселелері бойынша халықаралық аренада идеяларын ұсынып жүр. Сондықтан цифрлы бағыт алған Қазақстан үшін де бұл елдің тәжірибесінен алары мол. Қос елдің экономикалық қарым-қатынасының әлеуеті зор деп сенемін. Бұған технологиялық жаңашылдықтар мен жаңа жобалардың септігі мол болатыны сөзсіз. Өйткені Еуропа елдері ішінде Францияның цифрландыру саласында көшбасшы екенін ескерсек, біз үшін бұл елдің тәжірибесін алу жақсы мүмкіндік. Осындай ынтымақтастығымыз жалғаса берсе, екі ел бірігіп талай ортақ жобаны жүзеге асырып, үлкен жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. В области, например, умного города. Француз кәсіпкерлері үшін ақылды қала бағытындағы жобалар қызық және мүмкіндіктер мол. Жалпы кез келген салада біздің IT мамандар мен кәсіпорындар Қазақстанда өз тәжірибелерімен бөлісіп стартап жобаларды ұсынуға әзірі. Жақында ғана біздің кәсіпкерлер ауыл шаруашылығын цифрландыру бойынша бірнеше идея айтып кетті. Бастысы алған бақытынан таймаса Қазақстанда цифрландырудың жемісін көреді. Бұл оңай жұмыс емес, біртіндеп сатылап енгізілетін жүйе. Ал біз қолғабыс етуге әрдайым дайынбыз.
Елбасы тапсырмаларын орындауға бірлік кәсіпорындардың мүмкіндігі жетеді. Таудандағы өндіріс орындарының материалдық-техникалық базасы жаңартылып, өндіріс көлемі ұлғайып келеді. Бұл туралы КПО компаниясының ұжымымен кездескен Қазақстан Республикасы энергетика министрінің бірінші орынбасары Махамбет Досмұхамбетов атап өтті. Вице-министрдің жұмыс сапарын еліміздегі іргелі кәсіпорын КПО компаниясынан бастауының өзіндік сыры бар. Өйткені жолдаудағы басым міндеттерді іске асыруда бұл компанияның үлес салмағы зор. Кәсіпорын жаңартуға, кеңеюге, жаңа технологияларды қайта жабдықтауға бағытталған динамикалық және тұрақты даму стратегиясын орындады. Биылғы жылы кәсіпорын облыс бойынша 35 миллион ақш долларына 36 жобаны іске асырды. Оның бесеуі Бөрлі ауданында іске асты. Жалпы соңғы 3 жылда жер қойнауын пайдаланушы кәсіпорын облыстағы әлеуметтік жобаларға 20-ның орнына 30 миллион доллар көлемінде қаржы бөліп келеді. Мәселен, 10 миллион долларға Бөрлі ауданында 22 жоба іске асты. Осы жұмыстар келер жылда өз жалғасын табады. Сапар барысында вице-министр конденсат акционерлік қоғамының жұмыс барысымен де танысты. Біздің Минск жағынан қандай жұмыстар істеліп жатыр, қандай көрсеткіштер бар, жетістіктеріміз, қандай жоспарымыз бар. Сол біздің қандай министрлік сол жолдауын айтқан елбасын тапсырмасын орындау қандай үлес қосатынымызды соны талқылап халықпен жақсы кездесу өтті деп ойлаймын. Халық өзі елбасын жолдауын танысып жақсы біледі. Сондықтан енді сұрақтар болғанда олар именно мына біздің саланың дамыту жағы КПО-ның Карачаган Петролиум оперейтинг өзінің жұмыстарына байланысты сұрақтар болды. Жәнібек ауданында 40 отбасы баспаналы болды. Ізгіс Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асты. Жаңа қоныс иелерін құттықтап, облыс әкімінің орынбасары Бағдат Азбаев арнайы барды. Тұрғын үй құрылысы қарқын алған ауданда үй кезегіндегі тұрғындардың қатары жыл санап сиреп келе жатқанын айта кеткен жөн. Жәнібек баспана құрылыс жөнінен облыстағы көшбасшы аудан. Өткен жылы мұнда Нұрлы жол бағдарламасы аясында 104 пәтердің құрылысы қолға алынды. Соның 24-ті былтыр пайдалануға берілсе, 40-ы бүгін өз иесін тапты. Қоныстанушыларды қуанышымен облыс басшылығы құттықтады. Елбасымыз 5-ші қазан күнінде жолдауында осы үлкен бәрімізге мемлекетке тапсырма берді. Соның ішінде Нұрлы жол бағдарламасын өздеріңіз білесіздер. 25-ші жылға дейін ұзартты. Ол да бір сіздерге осы Жәнібек ауданы үшін, осы ел үшін үлкен қуаныш. Елбасы тапсырма берді. Осы Қасталов, Жәнібек, Сайкин 250 шақырым жолды салсын деп. Сол тапсырма қазіргі уақытта келесі жылдың басынан бастап 6 компания кіріп, 2 жылдың ішінде бітіретін болады. Көлемі 95 шаршы метр болатын әр пәтерде тұрғындар үшін жанға жайлы жағдай жасалған. Бөлмелер кең де жарық, әрі жылы. Есекеевтер отбасы үшін бүгін ақтүйенің қарын жарылған күн. Жаңа баспанасын аралап көрген отағасының көңілі тоқ. Құрылыстың сапасына дән риза. Тұрғын үйдің кілтін алып болса, осыдан 6 жыл бұрын бюджеттік салада жұмыс істеп кезекте тұрғанбыз. Сол кезегіміз келіп, бүгін осы елбасымыздың нұрлы жер бағдарламасымен бөлінген ауданымызда үйлер салынып, соған кезегіміз келіп, осы үйді алып отырық. Өте қуаныштымыз. Қуанышқа кенелген отбасылар бір-бірін құттықтап абыр-сабыр. Пәтерлі болғандар арасында толық емес және жас отбасылар. Мұғалімдер мен мемлекеттік қызметшілер бар. Яғни бірнеше жылдан бері кезекте тұрғандар. Жаңа қоныстар инженерлік желілермен қамтылып, аулалары абаттандырылған. Мен толық емес отбасы ретінде тұрғын үй кезегінде көп жылдан бері кезекте тұрып ем. Бүгін мені көптен күткен тұрғын үй алып жатырмын. Қуанышым шексіз. Осы 20 тұрғын үйдің құрылысына 298 миллион қаражат бөлініп, облыстық бюджеттен. Аталған тұрғын үйлерге инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымдардың барлығы тартылып тұр. Тартылған газ, свет, суымен қамтылып отыр. Осы тұрғын үйлермен 3800 шаршы метр пайдалануға берілетін болады. Қазір аудан орталығында 2 пәтерлі 20 үйдің құрылысы аяқтала келді. Мердігер баспаналарды жуырда пайдалануға бермек. Осылайша ауданда үй кезегі тәрізді өзекті мәселені шешуде тиянақты істер атқарылуда. Рауан Дели, Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы. Оралдағы Омега көлік өткелінің күрделі жөндеуге жабылуына орай 1 қарашадан бастап жолаушылар көлігінің 13 бағыты өзгертілетін болды. Жолаушылар көлігінің жүру бағыты мен аялдамалары туралы келесі сюжетте.
Тұрғындар арасында Омега көпірі деп аталып кеткен мұнай базасы маңындағы көлік өткелінің күрделі жөндеуге жабылуына байланысты жолаушылар тасымалының бағыттары да өзгеретін болды. Атап айтқанда нөмірі 3-ші, 3К, 4, 6, 7, 10, 13, 16, 17, 35, 37, 49 және 35-ші бағыттарға жүретін жолаушылар көлігінің жүру жолдары жаңа тұрғыда қозғалады. Нөмірі 3-ші автобус Әлия Молдағұлова атындағы көшемен жүріп келіп Петровский көшесіне түседі. Одан әрі Әбілқайыр хан даңғылы арқылы Карбышев, Исинжанов, Шолықов, Азербайджан, Пионер, Чурик көшелері бойымен Сад көшесіне шығады. Одан әрі бұрынғы бағыт бойынша жылжиды. Ал 3К, 6, 10, 16, 17, 37, 49 және 53-ші маршруттарда бұған дейінгі айтқан бағыттары бойынша жолаушылар тасымалдайды. 4-ші және 7-ші бағыттар бойынша жүретін көліктер Әлия Молдағұлова, Петровский, Әбілқайыр хан даңғылы арқылы Мусин, Құрманғалиев, Шолықов, Исинжанов, Мұнайшылар, Конкин көшелері арқылы Деркөл шағын ауданына жүреді. Схема объезда будут в основном по улице Карбышев. Жолаушылар тасымалымен айналысатын көліктер бағыттарының өзгеруі Омега көпірінің жөндеуге жабылуынан болып тұр. Сол себептен қала тұрғындарынан уақытша қолайсыздықтар үшін түсіністікпен қарауларын сұраймыз. Көлік бағыттары жолаушылар тасымалымен шұғылданатын кәсіпорын басшыларымен алдын ала келісілді. Нөмірі 13-ші бағыттағы автобус көпірді жөндеу кезінде маршруты қысқарды. Енді жолаушылар мұнай базасы аялдамасына дейін жүреді. Нан зауыты аялдамасынан отыратын тұрғындарға жолаушылар көлігі жүрмейтін болды. Ұлықпан елеу Рүстем Ишанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы. Осыдан тура 26 жыл бұрын Алматы қаласында алғаш рет рухани келісімнің бүкіләлемдік конгресі өткізілді. Сөйтіп егемендіктің елең алаңында Қазақстан адамзат тарихында түрлі діни және рухани қоғамдық ұйымдардың өкілдерін бір үстел басына жинаған тұңғыш мекенге айналды. Содан бері бірлікті сақтайтын, бейбітшілікті жақтайтын жас мемлекетіміз жыл сайын рухани келісім күнін атап өтуде. Бүгін дәстүрге сай дін өкілдері теологтар достық үйінде ұйымдастырылған дөңгелек үстелде дидарласты. Дәстүрлі діндердің қайғайсының да қалауы бейбітшілік, сондықтан үстел басына жиналған түрлі діни және қоғамдық ұйымдардың ұстанымдары ұқсас. Оларды адамдардың қарым-қатынасын нығайту, ізгілік пен бауырмалдыққа шақыру, бейбіт күнді баянды ету сияқты асыл мұрат біріктіріп отыр. Ауызбіршілік, ұлтаралық, дінаралық келісімнің негізгі моделін қалыптастырып, бүкіл әлемге үлгі болып отқан еліміз шын мәнінде осындай айтулы мерекені атап өтіп отыр. Біз өзіміз осы керемет осындай бір үлгі болудағы бір бөлігі болып тұрғанымызға қуаныштымыз. Әрбір шаңыраққа жақсылық тілеймін. Тек қана тыныштық болсын, еліміз көркейе берсін. Мемлекет басшысы конфессияаралық және этносаралық келісімді нығайтуды ел дамуының негізгі шартына балайтыны бекер емес. Бүгінде біздің бейбіт ел жер жаһаннан жиылған көзқарастары қайшы ұйымдар мен діни бірлестіктердің диалог алаңына керісіп емес кеңесіп аттанатын құтты мекеніне айналып үлгерді. Ал атамекеніміздегі асыл дініміз ислам мен христиан дінінің өкілдері ынтымақты ыдыратпай ел бірлігін насихаттап келеді. Как птица не может лететь с одним крылом, так и государство не может существовать тоже с одним крылом. И он делает акцент, что у нас в государстве существует две официальные религии. Это ислам и Русская Православная Церковь. Это два крыла, на которых опирается государство, опирается президент в том, чтобы эти религии доносили до людей понятие о любви, о добре, о взаимосогласии. Бүгінде аймақта 78 діни және 9 конфессиялық бірлестік тіркелген. Жат діни ағымдардан қоғамды қорғау мақсатында профилактикалық іс-шаралар ұдайы ұйымдастырылады. Жүргізілген сараптама көрсеткенде көбіне 14 пен 35 жас аралығындағы азаматтар ниет пиғылы жат ұйымдардың қармағына ілігеді. Қазіргі таңда бізде елімізде, жерімізде 130-ға жуық ұлттар болатын болса, әртүрлі діни конфессиялар болатын болса, солар барлықтар бір-бірімен жақсы тығыз қарым-қатынаста болып, және де бейбітшілік өмір сүруде. Сонымен қоса атап кететін жайты, қазіргі таңда бізде осы бүгінгі өтіп жатқан шараларымыз ол келісім күні болғандықтан, оның жалпы үлкен бір рөлі бар. Сала мамандары діни сауалдардың жауабын көлденең көк аттыдан немесе ғаламтордан емес, имамдардың өз аузынан білген абзал дейді. Сонда дәстүрлі діндердің барлығы жақсылықты, адалдықты дәріптейтінін анық аңғаруға болады. Біржан Амангелдіұлы, Нұрлан Идиров, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы. Орал қаласында шешен әйелі күні мерекесі аталып өтті. Бұл анаға деген құрмет мейрамы. Шешен ингуш этномәдени бірлестігі мүшелері мұрындық болған шарада қазақ халқының салт дәстүрлері де насихатталды.
Тарих қатпарында өшпес әріптермен жазылып қалған қайғылы оқиға туралы соңғы кездері көп айтылып, жазылып та жүр. Оқиғаға тереңірек үңілер болсақ, 1819 жылы генерал Ермоловтың армиясы Чешен елінің Дади Юрт ауылын өртеп, 46 қыз келіншекті тұтқын қалады. Терек өзенінен өтіп бара жатқан тұтқын қыздар Дадин Айбек ақсақал бастап суға секіріп жандарын пида етеді. Мақсаттары ездікке түспеу болатын. 90 жылдан соң Гудермес қаласында қаза болған 46 нәзік жандыларға ескерткіш орнатылады. Бұл мереке 9 жыл бұрын аталып өтіле бастаса, облысымызда соңғы 4 жылдан бері үзіліссіз ұйымдастырылып келеді. Это праздник, посвященный нашим матерям, нашим сестрам. Бұл мереке біздің аналарымызға, қарындастарымызға, қыздарымызға арналады. Тек вайнақ әйелдеріне ғана емес, барша қазақ жерінде тұрып, тату өмір сүріп жатқан нәзік жандыларға бағытталады. Өйткені анаға деген құрмет ең басты парыз. Бұл мерекені тек шешен этносының өкілдері ғана емес, өңірімізде тату тәтті ғұмыр кешіп жатқан өзге де ұлыстардың өкілдері бірге атап өтуді дәстүрге айналдырған. Өйткені әр халықта да ана деген ұғым қасиетті саналады. Бір-біріміздің салт дәстүрімізді сыйлай білсек, әдет ғұрпымызды біле білсек, әр ұлттың өзінің ерекшелігін біле білсек, бұдан Қазақстанда тұрған азаматтар өрісі кеңейіп, бір-біріне деген сыйластық үлкен достық айналады. Облысымызда 500-ден астам шешен этносының өкілдері бейбітшілікте өмір сүріп, тәуелсіз еліміздің тұғырын биіктетуге үлес қосып келеді. Анаға құрмет жасап, ардақ тұту әркімге де парыз. Әр халықтың анаға деген пейілі арқасында жер бетіндегі тіршілік тамыры тереңдей берері хақ. В этот день вообще принято поздравлять всех женщин. Осы күн барлық әйел затына арналған ұлы мейрам деп айтсам, қателеспеймін. Ал шешен халқының әйелдері өршіл мінезімен, ерлігімен, отан сүйгіштік рухымен ерекшеленеді. Қиындыққа мойынсынбай, еріне, ұрпағына деген махаббатымен айрықша. Сол себептен нәзік жандыларға басымызды иеміз. Шара барысында түрлі ұлттардың ән билері орындалып, қазақ халқының салт дәстүрлері де насихатталды. Лұқпан Елеу, Нұрлан Идеріп, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы. Болашақ экономистер білімдерін сынға салды. Оралда экономика мамандығы бойынша студенттер арасында республикалық 17-ші олимпиада өткізілді. Еліміздегі іргелі оқу орындарынан келген білімпаз жастар әлеуметтік инновациялық жобаларын таныстырды. Толығырақ әріптесім Еркебұлан Смадияров тарқатады. Дәстүрлі білім сайысының Жайық өңірінде ұйымдастырылуы тегін емес. Былтыр қарағандылықтар мұрындық болған олимпиадада Батыс Қазақстан инновациялық технологиялық университетінің командасы 100-ден жүйрік шыққан еді. Сәйкесінше доданың кезекті маусымын өткізу мәртебесі де жерлестерімізге бұйырды. В принципе, никто не ожидал, но бұл біздің көптен күткен жеңісіміз болды. Еліміздегі алдыңғы қатарлы университеттер арасында оқ бойы озық шыққанымызды мақтан тұтамын. Жеңіс тұғырынан көрінетінімізге ешкім сенген жоқ. Бірақ біз бұл жетістікке лайықты өнер көрсеттік. Енді міне биыл олимпиада Оралда, өзіміздің сүйікті университетімізде өтіп жатыр. Биылғы олимпиадаға қатысуға республикамыздың әр аймағынан 20 команда өтініш білдірген. Жабық іріктеу сынынан соң финалдық кезеңге 10 университет жолдама алды. Олардың қатарында шаһарымыздағы іргелі оқу орындарымен қатар Атырау, Ақтөбе және Алматы қалаларындағы білім ордалары бар. Студенттер өздерінің енді былай жалпы не қарағанда дайындықтары өте жоғары. Оралдан 4 команда келіп отыр. Оралдан осы 4 жоғарғы оқу орнынан. Олар біздің Батыс Қазақстан инновациялық технологиялық университеті, КЗТУ-дан, БХМУ-дан, БХМУ-дан және ЗКТУ-дан. Білім додасында командаларға алдымен базалық және кәсіптік пәндер бойынша сұрақтар қойылды. Кейін болашақ экономистер өздерінің әлеуметтік инновациялық жобаларын таныстырды. Мәселен, Алматы қаласындағы Тынышбаев атындағы көлік және коммуникациялар академиясының студенттері жолаушылар тасымалын жетілдірудің тиімді жолдарын ұсынды. Көптеген ережелер сақталынбайды. Вагонның ішіндегі ыңғайсыздық, сізге деген жүктің ыңғайсыздығы, немесе билетсіз кіріп кетуі деген сияқты ыңғайсыз жағдайларды, соларды болдырмау біздің мақсатымыз. Олимпиада қорытындысы бойынша Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік университетінің командасы жеңімпаз атанды. Еркебұлан Смадияров, Нұрлан Идеріп, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы. Welcome to Ғажапжан. Осындай атаумен облыстық көру қабілеті бұзылған мектеп-интернатта жаңа жоба қолға алынды. Онда жеткіншектер батыстың танымал тұлғаларымен кездесіп, сұхбат құрады. Өмірлік тәжірибесімен бөлісуге келген белгілі пианист Саиды Халықова шараның алғашқы қонағы болды. Құрылғанына 20 жылдан асқан мектеп-интернатта қазір 147 бала білім алып жатыр. Белгілі пианист Саиды Халықовамен кездесуді жеткіншектердің асыға күткені көрініп ақ тұр. Бір сағат бойы тағдырлас жандар көзбен емес, көңілмен сырласты.
Мен бүгін Саида апамды көргеніме өте риза болдым, өте тәнті болдым. Мен сол кісінің жолын жалғастырғым келеді әрине, өнер жолында жүргесін. Біздің мектепке келгеніне көп-көп рахмет айтқым келеді, алтын уақытын бөліп. Саида Астанадағы мемлекеттік академиялық филармонияның солисі. Талабы таудай бойжеткен, 12 мүшесі сау адамға бұйыра бермейтін билеттерді бағындырып жүр. Жүз жаңа есім жобасының жеңімпазы, жеткіншектердің әр сауалына асқан ыждахаттылықпен жауап қатты. Балаларды үлкен істерге жігерлендіріп, болашаққа үмітпен қарауды үйретті. Өте жақсы. Мен ойлаймын, осы шара өте жақсы өтті деп. Ең біріншіден менің мақсатым осы мотивация беру үшін, өмірге шығу үшін, осы мақсаттарына жету үшін, ең біріншіден осы күш қуат берсін деп ойлаймын. Бұл басқосу жанарсызда өмір жалғасатынының дәлелі. Айына бір рет өтетін шарада оқушылар сауалнама арқылы келесі кейіпкерді таңдайды. Алдағы уақытта Жансая Мусина, Бауыржан Халиолла, Назар Аудар Әзіл Сқақтовымен кездесу ұйымдастыру жоспарланған. Назерке Тоқжан, Рустем Ищанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы. Шунгеттен жасалған өнімдер тері және буын ауруларын емдеуге таптырмас дауа. Отандық J-Time корпорациясы минералды тастан сабын, опадалап және жақпа майлар шығарады. Құрамында ешқандай химикаттары жоқ сапалы тауарлар елімізде ғана емес, шетелде де зор сұранысқа ие. J-Time ең ірі әрі елеулі корпорациялардың бірі. Өнімдері әлемдегі бірнеше мемлекетке шығарылады. Корпорация 2015 жылы Алматы қаласында Шұғыла Шунгит зауытын іске қосты. Кәсіпорында емдік қасиетке ие шунгит тасынан сабын, опаталап пен жақпа майдың 40-қа жуық түрі өндіріледі. Доктор химических наук. Химия ғылымдарының докторы профессор Сергей Ефремовпен бірлесе шунгит тасы негізінде таза өнімдер шығарылуда. Құрамында ешқандай химикаттар қосылмайды. Сапасы халықаралық талаптарға сай. Шұғыла шунгит өнімдері арқылы тері және буын ауруларын емдеуге болады. Әрі желкедегі тұздан арылуға, шаш күтімін жақсартуға зор мүмкіндік береді. Тауар құрамында шунгиттен бөлек шөп майлары мен дәрумендер бар. Бұл енді тек қана целлюлитқа ғана емес, қосымша жаңағы желкедегі тұз бен сарсуды шығаруға қолданылады. Қыздыратын крем бұл буын ауруларына қолданылады. Көктемде күзге қарай аллергия дей ма, экзема дей ма, қолдарым қызарып, суланып сөйтіп кететін тұғын. Осында келіп, осы отандық өнімді алып, өзім жуынып, көріп, нәтижесін көрдім. Қолым осы сабыннан жазылды. Компанияның Орал қаласындағы филиалы Дина Нұрпейісова көшесі 12-де 1-ші ғимарат 204-ші кеңседе орналасқан. Пятигорск қаласындағы Союз меха фабрикасы өндірген бағалы тондар көрмесі жалғасуда. Сауда орнында ерлер мен әйелдерге арналған тері өнімдерінің мол таңдауы бар. Түрлі үлгідегі тондарды сатып алушыларға қуантарлық жеңілдіктер де қарастырылған. Ресейдің Союз меха фабрикасы 30 жылдан бері қысқы киімдерді тігумен айналысып келеді. Құндыз, бұлғын, сусар, елтірі қара күзен терісінен тігілген тондардың 5000-нен астам түрі бар. Көзге көрік, ал қолға ұлпа болар бұйымдардың бағасы да қолжетімді. 4 жылдан бері ел аумағына тері өнімдерін тасымалдап жүрген фабрика өнімдеріне сұраныс жоғары. Сауда орнынан жағалы киімдермен қоса бөрік, көкірекшенің сан түрін табуға болады. Тауар түрлеріне тиімді пайызбен жеңілдіктер қарастырылған. Предоставляем скидки до 50%-ға дейін жеңілдік жасаймыз. Сондай-ақ 2 жылға дейін пайызсыз бөліп төлеу мүмкіндігі қарастырылған. Қазіргі сән талаптарын ескере отырып тігілген тондардың барлық өлшемдерін әкелдік. Жәрмеңкеде қыз-келіншектермен қатар ер азаматтарға арналған ішіктер бар. Бірінен бірі өтетін сәнді тондар ішінен таңдау жасау әсте оңай болмаса анық. Жарасымды киім табуға кеңесші мамандар жәрдемдесуге әзір. Тондар жәрмеңкесі Сырымдатов көшесі 28-2 мекенжайындағы Твой дом Кван сауда үйінде 11 қарашаға дейін жалғасады. Сапалы сыртқы өнімнің мол таңдауынан сіз де құр қалмаңыз. Назерке Тоқжан, Рустем Ищанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы. Құрметті көрермен, егер оқыс оқиға қызықты жағдайлардың куәсі болсаңыз, бізбен бөлісуге болады. WhatsApp-тағы телефон нөміріміз 837-264-15 екенін әдеттегідей естеріңізге саламыз. Осы және өзге де ақпараттарды арнамыздың oraltv.kz сайтынан және экранда көрсетілген әлеуметтік желі парақшаларынан қарай аласыздар. Бүгінгі күнге арналған жаңалықтар легі осылай түйінделді. Назарларыңызға Happy Dom тұрғын үй кооперативінің демеушілігімен ауа райы мәліметі ұсынылады. Өңіріміздің басты арнасымен бірге болыңыздар. Қол жетімді баспана. 2016 жылдан бастап қызмет нарығындағы Happy Dom тұрғын үй кооперативімен бірге арманыңды жүзеге асыр. Бұл үшін тек жеке бас куәлігі мен мекенжай анықтамасы қажет. Happy Dom мен барлығы оңай және айқын.
Тек Батыс Қазақстан облысы бойынша 50-ден астам отбасы өз баспаналарының иегерлері атанып үлгерді. Хеппи Дом кооперативі өз жұмысын Қазақстан Республикасы Азаматтық және Тұрғын үй кодекстерінің негізінде жүргізеді. Сонымен қатар мемлекеттік бақылау, үлескерлердің орта жиналысы, Қазақстан Республикасы банкіндегі кооперативтердің үлес есебі, үлес болдық жарна қайтарымына 100% жеңілдік. Жермалтыншы қазанға арналған ауа райы болжамы мен таныс болыңыздар. Федоровкіде күндіз +10, түнде +10 градус. Ақсайда күндіз 14, түнде 11 градус жылы. Шыңғырлауда күндіз 15, түнде 12 градус нөлден жоғары. Қаратөбеде күндіз +15, түнде 10 градус жылы. Жымпитеда күндіз +12, түнде +9 градус. Чапаевта күндіз 12, түнде 9 градус нөлден жоғары. Жаңхада күндіз +15 градус, түнде 11 градус жылы. Сайхында күндіз 12 градус жылы, түнде +11. Жәнібекте күндіз 12, түнде 9 градус нөлден жоғары. Қазсалтта күндіз +11, түнде +9 градус. Тасқада күндіз 9, түнде де 9 градус жылы. Переметнойда күндіз 10, түнде 9 градус жылы. Облыс орталық Оралда күндіз 12, түнде 10 градус нөлден жоғары.